Тіршілік бар жерде адам бар. Адам болған соң баспана мәселесінің де болатыны сөзсіз. Зекет қоры оңтүстік Қазақстан облысы, Ордабасы ауданы Шұбарсу ауылында. Асыраушысы жоқ 4 отбасыға жұмыла көтеріп үй салып берді. Игі шараға бас мүфтимен бірге Наиб мүфти Серікбай Ораз бен оңтүстік Қазақстан облысының бас имамы Ахметжан Керімбек, зекет қорының облыстағы өкілі Ғалымжан Назаров қатысты. Елімізге, жұртымызға Алла бірлік бергейсін, елбасымызға Алла қуат бергейсін, хақтарымыз ислам дініне Алла қуат бергейсін, дінбасымызға Алла тағала қуат бергейсін, халқымыздың, жамағатымыздың біріздікте, бірде болуын Алла нәсіп етпейсін. Осы бүгінгі қайырымдылық шараға барша атсалысқан азаматтарға Алла тағаланың нұры жаусын. Аллаху акбар. Бас мүфти қайырымдылық шараға атсалысқан имамдарға алғысын білдірген соң, жаңа үйге көшкен отбасыларға баспана кілтін сыйлады. Тұрмысқа қажетті дүниелер сый ретінде берілді. Бұдан соң қоныс иелерін құттықтауға келгендер үй-үйді аралап, жайылған дастарханнан дәм татты. Өздеріңіз білесіздер, осы өткен аптада Алматы облысында бір үй берілген еді. Оның алдында Алматы қаласында да бір үй берілді. Жалпы бүкіл өңірлерде, аймақтарда бұл жалғасын табады. Қолымыздан келгенше кәсіпкерлерді ұйымдастырып, жаңа әлеуметтік төмен, әсіресе мынау асыраушы жоқ көп балалы отбасына қолымыздан келгенше жылдап өстіп, жаңа үй салып беріп отырамыз. Жалпы әр отбасыға бөлінген жер телімі 8 соттық. Бір үйдің көлемі 120 шаршы метр. Тұрғындар жылу мен жарықтан таршылық көрмейді. Үйлер жолға жақын, мектептен алыс емес. Жалпы оңтүстік Қазақстан облысы бойынша биыл 8 үй салынған еді. Соның үшеуі арыста беріліп қойды. Құдай қаласа Түркістанда бір үй салынып жатыр. Осы жаңа жылда ол да бір кілтін тапсырамыз деген ниеттеміз. Айнұр Төлегенова тағдырдың тауқыметін көп көрген жан. Асыраушысынан ерте айырылған ана 3 жыл 2 қызы мен 9 жыл бойы пәтер жалдап тұрған. Қайырымды адамдардың демеуімен енді бәрі артта қалды. Қанша қиналса да кейіпкеріміз бір Алладан үмітін үзген емес. Не мешіттің алдына біреуден маған жалпы көмек беріңіз деп сұраған емеспін, ешкім алдына барған емеспін осы уақытқа дейін. Өзіне мен әйтеуір Құдай береді екен ғой, Алла тағалам өзі бала шағам несібесіне қарай өзі. Қатты қиналып мен бит не алмаймын ғой, ішімнен келеді, болады ғой, әйтеуір бір жақтан келеді да бір. Ол да бала шағам несібесі шығар. Жаңа үйге кіргендеріне бәрінен бұрын бүлдіршіндер мәз. Бірден бөлмелердің ішінде асыр салып ойнап кетті. Алтын құрсақты ананың ендігі үміті де, қолғанаттары да осы балалар. Өйткені ол ұрпағы аман болса, шаңырақтың оты өшпейтініне сенеді. Осыларым бақытты болсын, дендері сау болсын. Бұған да тоба шүкір деймін. Жаңа біресе күлем, біресе жылаймын, шын мен үйлі болдым ба мен. Әлі сенбеп шынымды айтсам ше, мен үйім бала деп. Барлық осы үйге жаңағы атсалысқан кісілердің бәріне рахметімді айтамын, Алла разы болсын. Жаңа баспана мен жайлы өмірі бірнеше отбасының жарқын болашаққа деген сенімін нығайта түскені анық. Ал сенім бар жерде тіршілік те толастамайды.